Бейнеу ауданының алтын діңгегі Ақжігіт ауылының 50 жылдық мерейтойы баршаңызға құтты болсын! Мерейтой аясында 25 қазан күні 14.00-ден бастап үй тігу, дайындық жұмыстары, 16.00-де ел азаматтарының ұрпаққа қалдырған аманат хатын ашу, 17.00-де мерекелік жиын, 18.00-де Еламановтар жанұялық ансамблінің концерттік бағдарламасы. 26 қазан күні сағат 9.00-де ауылымызға есімі берілген Ақжігіт атамызға зиярат жасау, 10.30-да мерекелік жиын, 12.00-де концерт және спорттық шаралар: қазақтың ұлттық ойыны күрес, кір тасын көтеру, арқан тарту, қой көтеру, шұбат ішуден жарыс. Барлық орындар бағалы сыйлықтармен марапатталады. 12.30-да бақилық болған аталарымызға құран оқу, 13.00-де түскі ас, 15.00-де аламан бәйге, 17.30-да ақындар мүшәйрасы, 18.30-да гала концерт. Келіңіздер, көріңіздер!